Ана жан, сізбен өткен әр күн құнды. Қиын боп жүр бұл сынақ көңіл мұңды. Адал өмір сүрдіңіз ғасырға жуық. Тәрбиелеп өнегеңмен ұлғызыңды. Шаттанып құшағыңда күлуші едік. Медеу ғып көлеңкеңді жүруші едік. Жанана қуансақ та, қайғырсақ та, айтқызбай сырымызды білуші едік. Жанымызға ыстық еді алақаның, елестетер шуақты дала таңын. Мәуелі бәйтерегең, саяңыз құт, қорғанға қарлығаштай балапаның. Өшірме өзің жаққан шырағыңды, жүректен сағынғанда жырағылды. Алдыңнан шығып дәйім жақсылығың, жұмақтан жассын тәңір тұрағыңды. Бәріміздің де тілеуімізді тілеп, әрдайым күтіп отыратын асыланамыз. Сүйікті әжеміздің енді ортамызда жоқ екені ойлағанда, көзге жас, көңілге мұң үйіріледі. Ағайын туыстарын, балаларын, немере шөберелерін бауырына тартып, ашық жарқын мінезімен жанымызды жадырату ақ жаулықты қазына қариямыз Зылиха Сағи қызына ғана тән қасиет сияқты көрінетін. Шүкір, 95 жыл ғұмыр кешіп, артына өшпес із, тәрбиелі ұрпақ қалдырды. Адам боп келіп, адам боп кету кез келгеннің қолынан келе бермейді. Бұл ретте мына жарық дүниенің тек жақсысын тере білген, көре білген асыл анамыздың өнегелі өмірнамасы теңіздей терең, ғарыштай шексіз десек, артық айтқанымыз болмас. Тарқатып айтар болсақ, қазақы қаймағы бұзылмаған, Қызылқоға топырағында дүниеге келген Жакиева Зылиха шаңырақты қуанышқа бөлеген тұңғыш перзент болды. Руы Беріш, оның ішінде Қаратоқай. Әкесі Сағи мен анасы Шархат өмір бойы мал бағып, ата кәсіпті ұрпаққа нәсіп еткен, тапқан таянғанын балаларының аузына тосып, адал еңбектерімен өмір сүрген жандар еді. Міне осындай қош жақсының тәрбиесін көріп, тәлімін бойына сіңіріп өскен анамыз Гурьев қаласындағы орта мектептердің бірінде 7 кластық білімін алған соң сүт комбинатына жұмыс орналасып, еңбекке құлшына араласады. Үйдің үлкені болғандықтан ес білгелі ата-анасына қолғабыс етіп, бауырларына қарайласып, олардың тазалығына, сабақ үлгеріміне, үйдің өзге тірлігіне жауапкершілік алып үйренген бой жеткен үшін қызметке араласып, өзіне берілген міндеттерді орындау соншалықты қиынға соқпады. Аз ғана уақытта алғырлығымен, еңбек қорлығымен көзге түскен жігерлі жас басшылықтың да, ұжымының да ризашылығына бөленді. 1949 жылы әкеміз Жүніс Қалиев Абзалға тұрмысқа шығып, әулеттің сыйлы келіні болды. Дүниеге бір ұл, бір қыз әкеліп, ардақты ана атанды. Аңқылдаған ақ бейлі, дархан даладай жомарттығы, бойында сарқылмайтын қуаты төгіліп тұратын жандар болды. Анамызда тура сондай тума туыстың, елінің қадірлісіне айналған жүрегі таза жан еді. Өзім дегенге жанын үзетін, өткен кеткенмен санасу дегенді білмейтін адал, ақ көңілдігі айрықша тұғын, асыл жарын отбасының тірегі, арқа сүйерім деп құрмет тұтты. Ер азаматын қай кезде де қолдап, оған әрдайым сенім артты. Құдай қосқан жарыңның аттаған босағасының берекесіне береке қосып, ата-енесінің мінездерін өзгертпей, алдарына келмей, олардың қас қабағын бажайлап, бірге туған тумасынан да өзіне жақын тарту, іштей таразылай келе көңілдерін дөп басатын келін болуы, төңірегін мейірім шуағына бөлеп жүруі, қайсы біреулер үшін жүзеге аспаған, орындалмаған арман.
Ал асыл анамыздың ғасырлар қойнауынан бүгінге дейін тартылып келе жатқан осы алтын арқауды жібектей өріп, өсуін келістірген жан екендігін ес білгелі, көріп, тал бойымызға сіңіріп келеміз. Көз көргендердің де талай мәрте анамыз туралы жылы лебізіне куә болғанбыз. Асыл қасиеттерімен әулеттің ұйтқысы, дана келіні, ел анасы бола білген Зылиха Сағи қызы, әкеміз екеуі ұл қызының білімді, көзі ашық, тәрбиелі болып қалыптасуына бар күш жігерін салды. Аллаға шүкір. Бүгінде ұлы Марат Грозный атындағы мұнай институтын бітіріп, қазақ елінің қара алтынын игеруге атсалысты. Ел байлығын еселеуге үлес қосқан Майталман бүгінде ұрпақ өрбітіп, немере сүйіп отырған бақытты жан. Қызы Светлана Алматы медицина институтын бітіріп, сүйікті мамандығы бойынша талмай еңбек етті. Талайдың жанына шипа болып алғысын білді. Алғысын алды. Бүгінгі уақытта немерелерінің ортасында еңбегінің зейнетін көріп отырған жан. Аяулы Зылиха анамыз кемерінен шыққан ұл қызын үйде отырып, аналық махаббатын аямай аялап өсірді. Қызметке шығуға асықпады. Балалары мектеп бітіргеннен кейін ғана номері 37-ші кәсіптік техникалық училищеде аспазшы болып еңбек етті. 1987 жылы зейнетке шықты. Ұлы ер жетіп, қызы бой жетіп, өз орнын тапқанда әкеміз бен анамыз осы күнге жеткізген Аллаға сансыз шүкірлер айтатын. Бар өмірін автокөлік саласына арнап, қатардағы жүргізушіден колонна, гараж басшысына дейін көтеріліп, жауапты қызмет атқарған жарықтық әкеміз 2010 жылы 85 жасқа келіп дүниеден озды. Қаумалаған немере жиендердің қызығын көруді маңдайыма жазды. Содан артық бақыт жоқ, деуші еді Қайран әкеміз. Болмашы ғана бақтың өзін бағалай білген абзал жандар еді-ау. Асыл әкеміз бен ардақты анамыз. Осылардың сол пейіліне болар бәлкім анамыз ғасырға жуық өмір сүріп, ұл қызының өсіп өнгенін, немере жиендерінің үй болғанын, шөберелерінің де қызығын көргендіктен тәуба, осы күнге жеткізгенге тәуба дейтін. Алтыннан да ардақты анамыз о неге еш армансыз кеткен болар бәлкім. Бірақ ақылы дана, сөзі қазына әжесінен мәңгілікке ажырау немере шөберелеріңіз үшін тым қиын, тым ауыр. Зылиха құдағайым, бұл аттас құдағайым, бірінші құдағайым біздің ауылда. Ниетім жүзі болып тұрмас. Иә, сонан енді. Тоқайларды шақырып атым дейді, ой, мен әлі екі қайным қайда деп, ой, екі қайным басында тұр ғой, маған енді. Екі қайным деп айтпай қайтейін енді адайлардың. Келгендеріңізге барлығыңызға көп рахмет. Менің жасымды берсін сіздерге барлығыңызға да. Мамасы, соғыс біткен күні не істедім дедің, айтшы. Анаған кімеңді. Соғыс біткен күні біз Сарайжүк дейтін жерде отырамыз, сонда сүт арқалап келатырмыз, сатайық деп. Келе жатқанда сүтімізді біреулер ақшасыз құйып алып кетіп жатыр, дүкен жоқпыз. Біреулер ақшаны қопарып алдымызға толтырып кетеді. Мысалы, артық алған сүтінен. Буғанып бәрді. Адамдар бірін-бірі құшақтап жатыр, жылап жатыр, сүйіп жатыр, орыс жоқ, қазақ жоқ. Соғыс басталып, бітті. 9 май күні соғыс бітті деп. Содан алып келіп үйге келді. Сұқайды. Кесек ауылда қойды сойып садақа жасап жатыр екен. Соғыс біткен үшін той жасап. Орыс мұрасы мен қазақ мұрасының ортасына, далаға. Шұбырған халық дейсің. Халық толған жер. Қуаныш ішке сыймайды. Жігіттерді балалар бүйтіп ұстап кетіп жатыр. Екі қой сойған ба білмеймін, бір тадай мал сойып кетір. Сол жерден кетіп, орыс жоқ, қазақ жоқ, бәрі ауыз тиіп кетіп жатыр. Жылап жатыр, сақтап жатыр, бірінің құшақтап біріне. Соғыс бітті.
Жоқ, келеді, ертең келеді деп. Жолдан бір солдат келсе тек бір солдат көрінеді ғой, соған бүтін халықты тап қояды. Менің бәленшемді көрдің бе? Көрдім қазір. Аман болса бәрі келеді деп сөйлеп қуантып кеткен солдат тағалар. Асыл әжем қасиетті мағжаулықты, арамыздан алып кетті ажалмықты. Сіздің мәңгі арқаңда жүретіндей арқа сүйеп сергеттік асаулықты. Ұйықтаушы едік сәби болып құшағыңда, тәтті түске енеміз ұшамызда. Ең бақытты адам боп бір ескесең, мән бермеушек өзің барда құсамынға. Арқалаушең жон арқаңды жауыр етіп, деушедің балапаным бауыр етім. Көңілдегі шөліркеген сағынышты қол қылушек мейіріммен жауын етіп. Асыл әжем, өзің барда шалқып өстік, болып жүрдік өзімізше алды көштің. Осылайша арнадық жыр жолымен жүректегі сырларын сағыныштың. Иманды бол, жан әжем о дүниеде. Аңсайды немерең де шөберең де, әже деген ардақты атыңа еш кір келтірмей жүрейік бұл дүниеде. Шыр етіп дүние есігін ашқан күні, маңдайыңа жазылған пешенеңнің өлшеулі екендігін біле тұра, қызылды жасыл алдамшы өмірдің әлем жәлеміне әуестеніп кететін пенделігіміз бар ғой. Ал Злиха Сағи қызы кіршіксіз арын кірлетпей өткен абзал жан. Оның біз білетін үлкен қасиеті біреуге қиянат жасамақ болай тұрсын, жақсылық жасай алмаса жабығып қалатын жайсаң еді. Кеше ғана бізге тура жол көрсетіп, бойымызға талдықтың дәнін сепкен, ал бүгін сарқылмас сағынышымызға айналған анамызды осылай тебірене еске алып, рухына тағзым етеміз. Иә, оның жаны мәңгілік пейішке айналды. Тек жарқын бейнесімен адамдық болмысы көкірегімізде сайрап жатыр. Артыңызда өзіңіздің тәліміңізді көрген тәрбиелі ұрпақтарыңыз барда, сіздің есіміңіз мәңгілік ұмыт.